Көрікті мекен бағдарламасының түсірілім тобы тағы да жолға шықты. Құрметті көрермен, өздеріңізбен бірге еліміздің теріскейінде жатқан елді мекендердің тұрмыс тіршілігімен танысуды әрі қарай жалғастырамыз. Бұл трамвайлардың тарихы сонау 1965 жылдан бастау алады. Қазақстандағы ең үлкен трамвайлар жүйесі. Біз қай қаладамыз? Ойлап көріңіздерші. Өзіміз қысқаша мәлімет бере кетейік. Бұл қаладағы трамвай жолдарының жалпы ұзақтығы 89 шақырымға тең. Еліміздегі ең ұзын желі. Былтыр президент Қасым-Жомарт Тоқаев бұл қаладағы трамвай көлігін сақтап қалу керектігін айтты. Қазіргі таңда қала ішінде трамвайлар 19 бағытта жүреді. Төлем ақысы 80 теңге, тіпті түнгі уақытта да жүретін трамвайлар бар. Маған қазір керегі 8. Жаққа қарай баруға. Трамвайдың ішінде орын көбірек, тыныштылау. Как будто там кішкене үкімет сияқты ма енді ғой, нормально тартып. Автобустарда тарлау, қысылып, қымтырылып. Естеріңізге түсті ме? Дәл таптыңыздар. Біз Кереку қаласындамыз. Бұрынғы Кереку, бүгінгі Павлодар. Еліміздің солтүстік шығысында жатқан қала. Еліміздегі ең көне шаһарлардың бірі. Іргесі 1720 жылы бекініс ретінде қаланды. Оған алғашқы аты Керекудің қалай, не себепті қойылғаны туралы даулы пікір көп. Бірақ біз бүгінгі бағдарламада ол мәселені қозғамайтын болып шештік. Одан гөрі қаладағы өлкетану музейіне барып, осы қалаға қатысты көне жәдігерлерді көзімізбен көргіміз келді. Ал музейге бара жатқан жолда такси жүргізушісімен әңгімелесіп, қаланың бүгінгі тыныс тіршілігі туралы құлағдар болдық. Қала көбінесе немен тұрады ғой бізде Павлодар? Заводпен. Завод жандар қаласы дейді ғой. Мысалы электролиза үлкен, сосын алюминиевый бар, ФНХЗ дейтін завод бар, көп атақты завод. Қала кішкентай заводтар бар. Қала завод өз салдып тұрады. Көбінесе қыдыратын жер үлкен Айбешкамыз, сосын кейін қазір не салынған Батырмол дейді. Сосын мына жерде еще не салынып отыр бізде? Аквапарк. Құдай қаласын Астана апармасына шомылды шығып іздеп жүрміз. 2-3 жыл болды өзі күтіп жүрміз. Көрсап, мынау кәдімгі центр ғой. Естай мына көшесі біз келетқан бағананың бері. Және Кутузов, бұрынғы Кутузов Қасым Насарбай. Және сіздер алып кеттің ғой. Сол орталық көше былай көлденеңнен бүкіл қаланы шарлап өтеді де, мынау қақ ортасында тұрған, қақ бөліп тұр қаланы екі жаққа. Мынау дәл ортасы болып тұр, көрсат қалалық саябақ. Негізі бізге қыдыруға Нәбішкаға барасыздар, жағалауға. Жағалау үлкен қаланың ана Химі дейтін кіреберіс бар, пойыз келетін көпірден. Содан Сокаға дейін. Бусолка дейтін біздің қаланың ар жақ шеті ғой. Басқа микрорайон сияқты. Жергілікті халық бұл жерді ескі қала деп атайды екен. Байқасақ, жаңаланбаған сол ескі сәулет жергілікті әкімшілік сақтап қалуға тырысқан. Оны бірден көзге ұрады. Мына менің артымдағы тұрған ғимарат 1899 жылы салынған көпестің үйі екен. 19 ғасырда өмір сүрген павлодарлық көпес Артемий Деров бұл үйді дүкен ретінде салыпты. Ал қазір Павлодар облыстық тарихи өлкетану музейінің ғимараты болып отыр.
Павлодар облыстық тарихи өлкетану музейінің негізі 1942 жылы қаланған. Қазір бұл жерде 110 мыңнан аса жәдігері бар. Солардың ішіндегі қала тарихына қатысты бар дүниелер осы залдан орын алыпты. Көрікті мекен Керекудің тарихы сонау 1720 жылдан бастау алады. Ол тұста қазақ жерін жаулап алу мақсатында патша үкіметі 7 бекініс салған болатын. Сол бекіністердің бірі осы Коряков бекінісі. Мынау кезінде ұзындығы мен ені 50-50 метр болатын жерді алып жатқан Коряков бекінісінің қолдан жасалған үлгісі. Бекіністің сырты бөренелермен қоршалыпты. Қоршау ішінде казармалар салынған. Бекіністің екі шетіндегі мына биік мұнараларда зеңбірек тұратын болған. Әскери бекініске жақын жерде Коряк деп аталатын тұзды көл жатты. Сол маңда тұратын халық біртіндеп отырықшылық өмір салтына көшкен, дами бастаған. Ал 1810 жылы арада 30 жыл өткеннен кейін Коряк көлінен тұз өндіріле бастайды. Ол тұздың сапасы өте жақсы болған. Сөйтіп бұл жаққа саудагерлер келе бастайды. Алайда ол біртіндеп өзінің әскери стратегиялық маңызын жоғалтады да 1838 жылы бекіністің аты Коряков станциясы болып өзгертіледі. Ал 1861 жылы жергілікті көпестердің бастамасымен станциядан қала дәрежесіне көтеріледі. Жаңа қалаға орыс патшасының сол кезде дүниеге келген ұлы Павелдің құрметіне Павлодар деген ат беріледі. Қалада сауда-саттық жақсы дамиды. А вот это вот все были торговые ряды различные. Мұнаның бәрі сауда орындары. 1901 жылы қалада үлкен өрт шығады. 400 үй өртеніп кетеді. Солардың ішінде мешіт те бар. Қаламыздың бір көпесі аты-жөні Фатах Рамазанов өз қаржысына қайтадан мешіт салғызады. Оның қабырғасын кірпіштен қалатқызады. Және мешіттің түсі ақ болуын өтінеді. Сондықтан біз оны ақ мешіт деп атаймыз. Өрт 1901 жылы 24 мамыр күні шыққан. Оны мына бір жазу растайды. Бұл осы қаладағы бір көпестің көмекшісі жазған ақпарат. Тарихи мәліметтерге қарағанда, сол өрттен кейін Павлодарда алғашқы атты өрт сөндірушілер жасағы құрылыпты. Музейде өткен ғасырлардан сыр шертетін жәдігер көп. Әскерилерден қалған қару-жарақ, иық белгі, әмиян мүштікте, тұз өндірушілердің пайдаланған құрал сайманы мен киген шәркейі де тұр. Мыналар сол заманда өмір сүрген адамдардың ұстап тұтынған тұрмыстық бұйымдар. Мынау сол кездегі ағаштан салынған үйдің үлгісі. Ал мынау сол заманды бейнелейтін экспозиция. Ол кезде Керекуде көпес көп болған. Бұл жерде солардың ұстап тұтынған дүниелері қойылыпты. Мысалы, мынау Венециялық айна екен. Оны керекуліктердің арасынан алғашқы болып жел диірменін ұстаған көпес Тиссон арнайы тапсырыспен алғызыпты. Павлодар тарихына тоқталғанда 18 ғасырға дейін мұнда жаз айларында жайлау ретінде халықтың қоныстанғанын, киіз үйдің тігілгендігі туралы мәлімет бар. Дегенмен қоныстанған жердің атаулары және олардың картаға сызылған сызбалары бізге жетпеген. Ертістің жағасында орналасқан Павлодар тал терекке бай екен. Жуан-жуан діңдері бұл ағаштардың да өткен ғасырлардан жеткенін айтып тұрғандай. Осындай әдемі жерде серуендеп жүргендер де баршылық. Ал біз мопедке мініп, өзеннің тура жағасына барғымыз келді. Ертістің бойында орналасқан басқа бекіністерге қарағанда, мұнда, яғни Керекуде халық көп. Орналасқан жері биік және ашық дала.
Тіпті ертістің бойындағы кіші аралдар да тұрған жеріне ерекше жайдарлық беріп тұр. Бұл атақты саяхаттанушы 18 ғасырдың көрнекті өкілі Петр Палластың жазбаларынан келтірілген тарихи мәлімет. Атақты неміс саяхатшысының 18 ғасырда айтқан сол сөзімен әлі де ойланбай келісуге болады. Жайымен ағып жатқан ертіс те, жағасында тұрған қала да әдемі. Табиғаты да көркіне көз тоймастай әдемі. Ертістің жағалауындағы құмдарға да мән бермей кетпедік. Менің ойыма мынандай идея туды. Егер мұнда да туризм саласына тереңірек мән бергенде, елдер есі кетіп айтып жүрген жағалаулардың өзі ертістің жанына келіп демалар ма еді? Тағы бір байқағанымыз, бұл жақтың адамдары белсенді демалысқа құмар екен. Кереку жерінің топырағы қазақ халқы үшін аса қадірлі. Сұлтан Махмұд Торайғыров, Жүсіпбек Аймауытов, Қаныш Сәтбаев, Әлкей Марғұлан, Шәкен Айманов, Шокин Шапық, Қалижан Бекқожин сияқты айтулы тұлғалар осы облыстан шыққан. Сондықтан қаланың өзімен шектелмей, осы облыстың біраз ауданын аралап көруге шешім қабылдадық. Алғаш ат басын тіреген жеріміз Тереңкөл ауданы. Ол 2018 жылға дейін Қашыр ауданы аталды. Орталығы Павлодар қаласының 110 шақырым жерде жатыр. 20 мыңға жуық халқы бар, орталығы Тереңкөл ауылы. Бұл ауданда егін шаруашылығы да, мал шаруашылығы да жақсы дамыған. Алайда біз шаруашылық жағын қоя тұрып, осы аудандағы спорт пен өнердің жағдайын білгіміз келді. Тереңкөл ауылында жақсы спорт залы бар дегенді естігенбіз. Сосын жақсыны көрмекке деп іздеп келіп едік, жаттығудың үстінен түстік. Тренируем детей, волейболистов. Өзім мектепте дене шынықтыру пәнінің мұғалімімін. Бұрын волейболдан жүлдегер болғам. Қазір волейбол ойнауға балаларды баулып жүрмін. Александр Филиппович екеуміз жаттықтырамыз. Александр Вильгельм Тереңкөл ауылының тұрғыны. Осы жерде туып өскен. Жеке шаруа қожалығы бар. Осы залда сол шаруашылықтан тапқан пайдасына 2010 жыл салыпты. У нас 8 вообще детей в семье. 5 братьев, 3 сестры. Өзіміз 8 ағайын дедік. 3 қыз 4 ұл. Қазір 2 Ресейде. Бір әпкем Томск қаласында. Бір ағам Челябіде тұрады. Басқалары Германияға көшіп кеткен. Ал мен осында қалдым. Көшкім келмеді. Оған түк өкінбеймін. Осы жерде рахаттанып өмір сүріп жатырмын. Ауылда тұрған өзіме ұнайды. Балаларды спортқа баулу бұл кісінің жанындай жақсы көретін шаруасы екен. Мои девочки, они участвуют. Бұрында қыздарды жаттықтырумен айналысқанмын. Сол шәкірттерім республикалық жарыстарға қатысты. Қазақстанның чемпионы болғандар, жүлдегер атанғандар бар. Денсаулығыма байланысты қазір біраз уақыт қол үзіп қалдым. Енді тағы да балалар жинап 2 топқа бөлдік. Бірінші топқа 2-ші сыныптан 6-ші сыныпқа дейін, 2-ші топқа 6-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін балаларды алдық. Александр Филипповичтің сүйікті ісін қайта қолға алғанына жарты жылдай болыпты. Балалар осы жерге келіп, аптасына 6 күн жаттығады. Бұл спорт залда ауылдың ересектері де, балалары да тегін пайдаланады.
возить, районға апардық, бірінші орын алды балалар. Каждый вечер за детей и взрослые приходят, и дети, по 3 команды. Күнде кешке балалар да, ересектер де келеді. Балалар 3 командаға бөлінеді. Алаңға шығу үшін кезекке тұрады. Ауылға балабақша салып бердік. Оны бірден ауданның балансына өткіздік. Ал мына залды дұрыс қаралмай қалама деп әзір қимай жүрмін. Боюсь, что передам, но в таком состоянии, возможно, не будет. Бұл Ақбаян әжелер тобы. Осы аудандағы өнерпаз кейуаналардың басын қосқан топ. 2003 жылы Үміт деген атпен құрылыпты. Ал 2005 жылы аттарын Ақбаян деп өзгерткен. Содан бері жеткен жетістіктері де баршылық. 2013 жылы осы вокалдық ансамбльге халықтық деген атау беріліпті. Саламатсыздар ма, әжелер? Сіздерді көргеніме қуаныштымын. Енді бірден сұрақ туындайды ғой, осылай жиылуларыңыздың тарихы туралы айтып берсеңіздер. Тәуелсіздік алғаннан кейін сол 2003 жылы ой туындады. Сол кезде Ардақ Сапарғали қызы директор, осы мәдениет үйінің директоры болатын. Сол кісінің ұйымдастыруымен Үміт деген әжелер тобы құрылды. Өзіңіз сол басқасында болдыңыз ба 2003-те? Жоқ, мен 2005 жылы келдім. 2003 жылдан бері жүрген Дәмелі апамыз бар міне. 20 жыл болды ол кісінің жүргеніне. Содан кейін 2005 жылы Ақбаян болып, міне осы топта құрылды. Енді бертінде келген адамдар бар. 2005 жылдан бері сол жүрген адамдар. Жүйе жалпы көбінесе қойылым қоясыздар, және ән айтасыздар, Негізі біздің мақсатымыз сол қазақтың салт дәстүрін насихаттау, қазақтың халық әндерін насихаттау. Сол негізгі дәстүрді насихаттау ғой. Ұмыт болған. Мынау байқағаным Тереңкөлді көріп келе жатырық. Тереңкөлге бұндай топтар керек ақ. Себебі басым көпшілігі өзге ұлт өкілдері екенін байқадық. Қазақтың дәстүрін таныту. Жалпы осы таныту барысында қандай жеңістерге жеттіңіздер, оны да айта кетсеңіз? Жуырда ғана міне республикалық сайысқа қатысып, бірінші орынды иелендік. Ресей Федерациясына да бардық. Облыстарда қымыз мұрынды, сондай жақсы наурыз, сондай болып тұрады. Сол шаралардан қалмаймыз, қатысып отырамыз. Жүлделі орындар бар алғанымыз. Сенімдімін сіздердің жүлделі орын. 25 наурызда біз республикалық сайыс болды, многожанровый дейтін. Содан бірінші орын алдық. Осы Беуайдай халық әнімен. Биыл құрылғанына 20 жыл болатын топ халық алдында шығармашылық есеп беру үшін концерт дайындап жатыр екен. Тағы бір қызығы, бұл кісілер енді қыз келіншектерден тұратын топ құруды да жоспарлап жүрген көрінеді. Келіндер деген топ ашуға ниеттеріңіз жоқ па? Бар. Оның бар. Оған жиналып, ақырын ғана жинап жатырмыз қыздарды, жас қыздарды, келіндерді. Соған осы бірге қосып. Бүгін ән тыңдаймыз ба? Иә. Тыңдайық ендеше әндеріңізді. Халық әні. Халық әні, Агугай.
Зукура Әубәкір өзге жерде сұлтан болғаннан көрі өз елінде ұлтан болуда артық санайтын қазақтардың бірі. Ол Қазақстанға 1992 жылы бала шағасымен бірге көшіп келіпті. Монғолия. Бай өлкеден келдім. Қазақтың дәстүрін, өзіміз еліміз, жеріміз, қазағымыз деп, балаларымыз осы қазақтың ішінде өссін, еліміз, жерімізді танысын деп солай көшіп келдік. 92 жылы Павлодар облысының Березов совхозына келіп, сол жерге 15 жыл тұрдым. 15 жыл тұрдым, 93-тің аяғында жолдасым қайтты. Содан 6 баламен қалдым. Алды 9-шы класс, арты 3 жаста. Тегіспен айлансам, осы мұна сайыстар болады ғой қалада. Сол сайыстардың бәріне қатысып тұрам. Ал осы топтағы ең жас әже Марин, 48 жаста. Өзі осы Тереңкөл ауданына қарасты Львовка ауылының тумасы екен. Біз оның да ауылына барып, сол жердегі өнерпаздардың да әнін тыңдадық. Мен да ауылда туып өстім, мектепті бітірдім. Қазақ тілін қайдан үйрендіңіз? Мектепте жақсы мұғалім болды. Осы ауыл менің шағын туған отаным. Отец играл на балалайке у меня. Он лезгинку играл на балалайке. Әкем балалайка тартушы еді. Үнемі лезгинканы ойнайтын. Үйде өзіміз шағын концерт қойып жататынбыз. Менің осы мамандықты таңдауыма сол себеп болған шығар. Мәдениет саласында ресми түрде жұмыс істеп жүргеніме 30 жыл болды. Былтыр мәдениет саласының үздігі деген жоғары атақ алдым. Мәдениет саласының үздігі төс белгісі. Маринның атасы 1944 жылы Қазақстанға жер аударылып келген екен. Бойында әке жағынан шешен ингуш, ана жағынан орыс, украин ұлттарының қаны бар Марин тұрмысқа қазаққа шығыпты. Отбасыңызда сіз секілді қазақша сөйлей ме? Сөйлейді. Үйреттіңіз? Мне кажется, любой, кто уважает... Меніңше өзінің тұрып жатқан жерін, сол елдің тілін құрметтеу әр адамның өзіне керек. Ол алдымен өзіңді сыйлау деген сөз. Қазақтың қандай салт дәстүрін басқа ұстанасыздар? Бізде енді шілдехана, бесік той, тұсаукесер, сүндет той. Бәрі, все, что положено, все... Отбасыларыңызда өткізіп тұрасыз, ондай дәстүрден аулақ емессіз. Начиная от шілдехана и все пошагово. Қырқынан шығарамыз, сосын бесікке саламыз, тай-тай жүгіреміз, потом сүндет той, бәрі істейміз, бет ашар, все. Я даже өзім сынсу айтам, как бы вывод невесты делаю. Красивый. Осы жергілікті жерде сынсу айтасыз? Павлодар облысының Тереңкөл ауданына келген сапарымыз осымен аяқталды. Бірақ Кереку өңірінің көрікті жері көп. Алдағы уақытта сол жерлерді сіздермен бірге аралаймыз.